Assalamu alaikum. Bugungi darsimiz 4-chi taqribi osiy jellik lusning dengeylari. Dengeylari dars bo'yicha qamtiladigan rusni kiltik so'zlar, ulgi, xattama, osiy jellisi degan sifatda darsning negizgi maqsadi osiy jellik dengeylari to'g'ri tushunib beru. Жоспарында осы оси үлгісінің деңгейлерінің анықтап жеке-жеке сипаттама беретін боламыз. Алдыңғы дәрістегі сияқты бұл желілік үлгісі суреті көрсетілген. Олардың желіне деңгейлерінің арасында үйлесімділігі, байланысы, ой, балық байланысы, қашықтықтан, жергілікті байланыстары пайдаланушы мен кабел арасында мына суретте өте әдемі түсіндірілген. Енді ең бірінші деңгей қолданбалы деңгей. Қолданбалы деңгей қолданбалы процестерге өзара әрекеттесу аймағына енетін тұрғылармен қамтамасыз етеді және ол ең жоғарғы жетінші деңгей болып есептеледі. Бұл хаттамалар жиыны әрі осы хаттамалар арқылы желі қолданушылары бөлінген қорларға енуге мүмкіндік туғызады. Яғни бұл қорлар файлдар, принтерлер немесе гипертекстік препараттар. Сондай ақ өзінің біріктірілген жұмысын ұйымдастырады, пошта арқылы немесе электрондық неше түрлі ресурстар арқылы. Қолданбалы сервистің арнайы элементтері айрықша қолданбалы программа үшін сервиспен қамтамасыз етілген. Оның негізгі функциялары мына жерде келтірілген. Бірінші, әртүрлі қызмет түрлерін атқарады, яғни файлды жіберу, тапсырманы басқару, жүйені басқару сияқты. Бұл жерде пароль, адрес, электрондық қолтаңба бойынша қолданушыларды идентификациялау, сосын жұмыс істеп тұрған абонентті немесе жаңа қолданбалы процестерге ену мүмкіндігін анықтау. Сосын қордың, өздеріңізде бар қордың жеткіліктілігін анықтау. Сонымен қатар басқа да қолданбалы процестермен байлану үшін сұранысты ұйымдастыру. Көрсетуші деңгейге ақпаратты сипаттау әдісіне қажетті сұранысты жіберу. Жоспарланған процестерге сұхбат процедурасын таңдау. Қолданбалы процестер алмасатын мәліметтерді басқару. Сонымен қарап өзара үйлесімділікті келтіру, қызмет көрсету сапасын арттыру, бұл жерде мәліметтер блогын жеткізу уақыты және қатенің өткізу жиілігі анықталады. Қатені жөндеу туралы келісім және мәліметтің жеткіліктігі сонымен қатар анықталады. Енді келесі деңгей ол бізде көрсету деңгейі. Көрсету деңгейі деген қолданбалы процестер арасында жіберілетін қажеттілігіндегі мәліметтерді білдіреді. Бұл деңгей қолданбалы деңгей жіберетін ақпаратты басқа жүйедегі қолданбалы деңгейге түсінікті болу үшін қамтамасыз етеді. Қажетті жағдайда ақпаратты жіберу кезінде мәліметтер форматын кейбір жалпы форматқа өзгертуді орындайды, ал қабылдау кезінде керісінше түрлендіруді орындайды. Яғни бірінші форматқа өзгертіп, кейін оны түрлендіруді орындайды. Бұл деңгейде мәліметтерді шифрлау және дешифрлау орындалады. Осыған байланысты барлық қолданбалы процестер үшін мәлімет алмасу құпиялығы бірден қамтамасыз етіледі. Келесі осы көрсету деңгейінің функциялары келтірілген негізгі функциялары. Алдымен қолданбалы процестің өзара әрекеттесу сеансын қондыруды, сұраныстарды генерациялау. Қолданбалы процестер арасында мәліметтерді көрсету түрін көрсету, мәліметтерді көрсету үлгісін орындау, графикалық материалдарды көрсету, мәліметтерді құпияландыру және сеансты тоқтату сұраныстарын орындау. Келесі деңгейіміз ол біздің сеанстық деңгей. Сеанстық деңгей қолданушы мен қолданбалы процестер арасындағы сеансты өткізу процестерін жүзеге асырады. Сеанстық деңгейде қазір уақытта қай жағы екпінді екенін тағайындау үшін сұхбатты басқаруды қамтамасыз етеді. Сондай ақ үйлесімдік құрылғысын көрсетеді. Бұл мәліметтер ағынын үйлесімді пайдалану үшін көлемі үлкен
хаттамаларға бақылау нүктесі орнатылады. Егер байланыс каналында ауытқу пайда болса, онда осы бақылау нүктесі арқылы соңғы маркердің тоқталған жерінен ары қарай жалғасады. Яғни қай жерде байланыс үзілді, ол жерден бастап ол байланыс жаңартылады. Оның функциялары өзара әрекеттесетін жүйелер арасындағы біріктіруді сеанстық деңгейде қондыру және аяқтау, қолданбалы процестер арасындағы мәліметтердің алмасуын дұрыс және тез орындау, қолданбалы процестердің өзара әрекеттесуін басқару, сонымен қатар сеансқа қосылудың үйлесімділігін тағайындау, ақау болған жағдайда қолданбалы процестерге ескерту, қолданбалы процесте белгі қою, яғни қате болған жағдайда ең жақын белгіден жұмысты жалғастыру, манағы айтып кеткендей маркердің ары қарай жалғастыру тиімділігі және оны қалпына келтіру. Соңғысы мәліметтерді жоғалтпастан сеанс тоқтату, әрі оны хабарлама бойынша жіберу. Келесі деңгейіміз транспорттық деңгей. Бұл жерде транспорт деңгейде коммуникациялық желі арқылы пакеттерді жіберу үшін қолданылады. Негізгі мақсаты осы транспорттық деңгей, транспортировка, тасымалдау. Транспорттық деңгейде пакеттер блокқа бөлінеді. Транспорттық деңгейдің жұмысы жоғарғы деңгейлерді немесе қосымшаларды, оларға қажетті мәліметтерді жоғарғы сенімділікпен қамтамасыз ету. Яғни тасымалдау әрі оның сол мәліметтерді тасымалдау кезінде сенімділіктің жоғарғы деңгейде сенімділікпен осы мәліметтерді тасымалдау. Оның несі функциялары бірінші желі бойынша жеткізуді басқару, мәліметтер блогының бүтіндігін қамтамасыз ету, қателерді табу, шама келгенше оларды жою, немесе жөнделмеген қателерді алдын ала хабарлау. Сонымен қатар мәліметтер блогын ұлғайту немесе бөлу, сосын олардың приоритеттерін өзара тең бөлу, растау, желідегі қолайсыз жағдайларды блоктарда жою. Әр блоктың өзінің ақауларын сол блок ішінде жою керек. Келесі желілік деңгей. Желілік деңгей коммуникациялық желілер арқылы абоненттік немесе және әкімшілік жүйелерді біріктіретін каналдарды жүргізуді қамтамасыз етеді. Ең тез әрі сенімді жеткізетін жолды таңдау. Негізгі мақсаты желілік деңгейдің. Ол есептеу желісінде екі жүйе аралығында байланыс орнатады және олардың арасында виртуалды каналды қамтамасыз етеді. Бұл жерде виртуалды немесе логикалық канал деген ұғым өзара әрекеттесетін компьютерлер арасында қажетті жолды салуды иллюзия түрінде құратын желі компоненттерінің қызметі. Желілік деңгейдің функциялары олар желілік біріктірулерді құру және олардың порттарын теңестіру, сонымен қатар коммуникациялық байланыс желілері арқылы жеткізу және оларда пайда болған ақауларды табу, жөндеу, пакеттер ағынын басқару, сосын оларды ұйымдастыру, реттеу, сонымен қатар маршрутизациялау және коммутациялау, әрі пакеттерді сегменттеу және біріктіру функциялары осы желі деңгейдің негізгі функциялары болып есептелінеді. Келесі деңгей каналдық немесе дейта функциялары. Каналдық деңгей дейта деп айтылады, дейта лентті. Каналдық деңгейдің өлшем бірлігі кадрлар, фрейм болып есептелінеді. Кадрлар бұл мәлімет орналастыруға болатын логикалық ұйымдастырылған құрылым. Оның қызметі желілік деңгейден физикалық деңгейге кадрларды жіберу болып есептелінеді. Физикалық деңгейде биттер арқылы жіберілсе, мұнда жеткізудің физикалық ортасы бос болмау мүмкіншілігі ескерілмейді. Сондықтан каналдық деңгейдің қызметтерінің бірі жіберу ортасының қол жетімдігін тексеру болады. Қол жетерлік болу керек. Басқа да қызметтерінің бірі қателерді табу және жөндеу. Каналдық деңгей дейді деңгейдің функциялары бұл жерде каналдарды біріктіру, яғни ұйымдастыру, оларды қондыру, айыру, басқару, оларды порттарын келтіру.
кадрларды ұйымдастыру, қатені табу, мәліметтер ағын басқару және оларды қамтамасыз ету. Соңғы деңгейіміз бұл физикалық деңгей. Физикалық деңгей бірігудің физикалық құрылысымен жанасуды реттеу үшін қолданылады. Бірігудің физикалық құрылысы дегеніміз бұл физикалық орта, яғни жүйе арасындағы сигналдарды жіберуді қамтамасыз ететін аппараттық және бағдарламалық құрылғылар жиыны. Физикалық орта сигналдар жіберетін материалдық субстанция. Физикалық орта ретінде эфир, металдар, оптикалық айне және кварц кейіннен қолданылады. Физикалық деңгей ортамен байланысатын деңгейше және жіберуді түрлендіретін деңгейлерден тұрады. Оның негізгі функциялары болып, физикалық қосылыстарды қондыру, ажырату, сатылы кодты сигналдарды жіберу және қабылдау, қажет жағдайда каналдарды тыңдау, каналдарды теңестіру немесе идентификация каналы деп айтады, немесе істен шыққан басқа да бұзылу өкінелерін құлақтандыру немесе ақпараттандыру деген мәселелер қалдырады. Осы жерде талқыланады. Енді осы дәріс аясында мынадай бекіту сұрақтар сіздерге ұсынылады. Бірінші, қолданбалы деңгейі туралы қысқаша сипаттама бересіз. Екінші, көрсету деңгейі туралы анықтама. Транспорт деңгейді де қысқаша сипаттап кетесіз. Желілік деңгейдің транспорт деңгейден айырмашылықтарына, өзінің физикалық деңгейдің артықшылықтары мен кемшіліктеріне қысқаша тоқталып кетесіз. Дәрісте қолданылатын, осы меңгеруде қолданылатын әдебиеттер тізімі экранда көрсетілген. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.